Армысыз, құрметті қазақ елі. 5 ноябрь 2024 жылы кеше Жаңаөзен қаласында 174 бап бойынша менің қылмыстық ісім болды. Маған 3 жыл шектеу жазасын берді. 20 МРП, сосын 100 сағаттық қоғамдық жұмысқа, мәжбүрлі қоғамдық жұмысқа тартты. Міне қазір менің ұлым Халилла Қалдыбек мына арнайы мектепте оқиды міне. Бірақ қазіргі уақытта мен әлі бұны инвалидностьке шығарған жоқпын. 11 балам барлығына қараған жоқ, маған қатаң жаза берді деп есептеймін. 3 жыл условный берді маған. Кешкі 6-дан кейін шықпайсың деді. Әлеуметтік желіге 3 жыл шықпайсың деді. Мен бұны қатаң жаза деп есептеймін. Маған қазіргі уақытта жалған жала жауып, менің саяси көзқарасым үшін қудалап жатыр. Міне, мына арнайы мына мектепте, мына Жаңаөзен қаласының міне арнайы мектебінде ұлым оқиды. Ұлым Халилла Қалдыбек сөйлей алмайды. Инвалидностьке енді шығарам. Оған да кедергі келтіруі мүмкін. Маған адвокатым айтып жатыр қазіргі уақытта, егер сен қоғамдық жұмысқа бармасаң, сені қамауға алады деп. Міне, халықтың сөзін сөйлегенім үшін, осы қазақ деп шырылдағаным үшін мен осылай нақақтан нақақ жаламен сотталып жатырмын. Мен әлде де күресімді жалғастырам. Мен өзім саяси көзқарасым үшін бұлай қатаң жазаға тартылмауым керек деп есептеймін.